Кешегі күнге бүгін сай, кешегі құлын бүгін тай. Жыл деген атпасын бұрғанша деген қазақ. Уақыт шынында жүйрік аттай. 2020 жылдың бітуіне 4 тәулік қалды. Ескі жыл адамзат үшін алапат сын болды. Жаңасы жұбатқай, жарылқағай, қуантқай, құтайтқай. Амандықтарыңызды тілеймін. Аптаның басты жаңалықтарымен тілшіде тілекші қыздарыңыз Гүлжанат Мақұлжанова. Алдымен топтама тоғы тері. Құрмет шексіз, бірақ шақырылғандар саны шектелді. Алматы облысының әкімі Талдықорғанда дәстүрлі жаңа жылдық қабылдауын өткізді. Ел президенті сәлемдемесі табысталды. Жетісулық 200 оқушыға жаңа жылдық сыйлықтар табыс етілді. Спорт саулық тірегі. Ескелді ауданында аймақ бойынша 10-шы спорттық сауықтыру кешені ашылды. Кадрлық ауыс-түйіс. Кербұлақ ауданына жаңа әкім тағайындалды. Мақсат – медицина туризмін дамыту. Ақсуда марал шаруашылық ашылды. Ұлттық құндылықтарды ұлықтап жүр. Алматыда белгілі қолөнер шебері фототілші Жеңіс Қабайдың көрмесі өтіп жатыр. Екімың жыл қайырлы болғай. 2020 өтіп барады, күндері бітіп барады. Өкініші көп, десе де өкпе жоқ. Қазақ қандай болса да, өткенді құрметтеген, жаңасынан үміт күткен халық. Ескісі есіркеуін, жаңасы жарылқауын тілейді. Желтоқсанның соңы, өтпелі кезең. Жыл басы наурызда кіреді. Әйтсе де әлем бойынша күнтізбе ауысар шақ, көңіл күй алаң елең, жұрт жаппай тілекте жүр. Әсіресе үлкендер жағы, жылма-жыл жаңа жыл алды кезеңде бастарын қосу дәстүрі бартын. Жетісудағы 200-дей белгілі беделді қарттарды жинап, есеп беру, бата алу игі дәстүр еді. Биыл пандемия шектетті. Шексіз құрмет баяғыдай, бірақ шақыртылғандар тізімі 10 есеге кеміді. Сақтықтың шарты. Амандық Баталов аймақтың даму беталысын баяндады, болашақ жоспарларын таныстырды. Бастысы, баршасы өмірден өткендерді еске алды. Өлілерге иман, тірілерге берекетіледі. Бұл өткенге есеп, болашаққа бағдар қояр жиын. Жетісуда жылда өтеді. Биылда сол дәстүрді бұзбай, облыс әкімі ардагерлерді қабылдады. Дегенмен жиын жаңа форматта өтті. Шақырылғандар тізімінде 161 өңірдің дамуына үлес қосқан белгілілер бар еді. Алайда пандемияға байланысты денсаулық қауіпсіздігі үшін әкім қабылдауына 16 ардагер қатысты. Шақыртулар денсаулық, ауа райы жағдайы мен қашықтық ескеріле отырып жіберілген. Жиналған қазыналы қарттар бас қосып, бір қауқылдасып қалды. Салтанатты жиын, кібісе жылындағы індет және де басқа себептермен өмірден өткен азаматтарды еске алудан басталды. Олардың әрқайсысы Алматы облысының дамуына өлшеусіз үлес қосқан азаматтар. Қандай керемет азаматтарды арамыздан жоғалтып алдық. Шыда кетті. Кім ойлады? Жақсылық Шкемпиров. Осындай жағдай болады деп. Арамызда геройымыз еді, Серік Бескемпиров, Жоған, тағы басқа керемет аға інілеріміз. 2020 жыл қаншалықты ауыр болғанымен жетісулықтар зор жетістікке қол жеткізді. Қай салада да өсім бар. Ауыл шаруашылығында 900 миллиард теңгенің өнімі өндірілді. Өнеркәсіпте 1 триллион теңге. Сондай-ақ өңірге 711 миллиард теңге инвестиция тартылған. Көрнекі көрсеткіш. Алдымызға қойған мемлекет басшысының берген тапсырмасын бәрін орындап отырмыз. Бір үлкен сондай қиын пандемияның кезінде істелгеніз ол мемлекет басшысының жол картасы. Соның арқасында тағы да басқа мынау жаңа жұмыс орындар асып көмектескеніміздің арқасында 60 мыңнан астам жаңа жұмыс орнын аштық біз. Енді жылма жылға осы жылдың аяғындағы бас қосатын бір жақсы үлкен мерекеміз мынау уақыттың қиыншылығына, заманның тарлығына қарамастан сол қалпында өтіп отыр. Соған амандыға басылып, бәрібір қанша дегенмен уәкілдерді жинап бас қостырғаныңыз үшін сізге барлық ардагерлердің атынан үлкен рахмет айтамыз.
Амандық Баталов жетістіктер көзі жетісулықтар береке бірлігі дейді. Елбасы саясаты президент ұстанымы тірек екенін айтты. Ардагерлер, аймақ тілекшілері шынайы қуанды. Көп жетістерге жетті облыс. Ол енді облысының әкімінің еңбегі деп айтуға болады. Өзі шаршым айтып, талмай жүріп, артынан түсіп, негізгі алдына қойған мақсаттарын президенттің қойған, ел ағасы, ата, ел басының қойған, алдына қойған мақсаттарын бәрін шешіп келе жатыр. Жаңа амандық аба шығып құтып жатыр. Рахмет, өзіне де біз сондай құттықтау айтамыз. Қазақстанды үлкен саясатта мығым ұстап тұрған халқының ауызбірлігі. Бұл жиындағы қариялар сөзі. Өркендеген ел ертеңіне сенімді болады. Үлкен-үлкен жетістіктерге жетті. Барлықтың өзінің жоспарлаған жоспарының бәрін орындап шықты деуге болады. Үлкен еңбек жасалынды. Осындай қиын жағдайда, қиын сәтте керемет қалада, облыс көлемінде де керемет жұмыстар алды. Әсіресе ауыл шаруашылық саласында. Облыстың ақсақалдарының бір тобын қабылдаған облыс әкімі Амандық Баталов биылғы жылдың жетістіктерін айтып, келесі жылдың бұдан да қомақты болатынын сендіріп шықты. Шынды да біз келесі тәуелсіздігіміздің 30 жылдығы қазақ жеріне құт қонған бақ даритын және ырыстыда табысты жыл болатынына сенімізді нығайтып шығып тұрмыз. Амандық Аббасұлы жиналғандардың баршасына жылы лебізін білдірді. Сондай-ақ еңбегі ерен мәдениет саласының қайраткері, құрмет орденінің иегері Дина Нұрғалиеваны мерейлі 80 жасымен құттықтады. Тағы Алматы облысының құрметті азаматы Әбілғазы Райымбековтің де мерейлі күнін ерекше атап өтті. Өңір басшысы жиналғандарға денсаулық пен ұзақ ғұмыр тіледі. Жалпы Алматы облысының болашаққа жоспары айқын. Тек ел ынтымағына аузы дуалы қарттардың ақ батасы дем берсін. Меруерт Қыдырбайқызы, Жасұлан Шынменже, Абзал Нүсіп, Жетісу телеарнасы. Мемлекет басшысы аманаттады. Алматы облысының әкімі Амандық Баталов табыстады. Жаңа жыл қарсаңында жетісулық жеті озат оқушыға президент сыйлықтары тарту етілді. Тізімде 200 бала бар. Қауіпсіздік қамында Талдықорғанға шақырту шектелді. Жылда Ұлан Асыр Шырша тойы өтетін еді. Биыл бәрі басқаша. Биылғы жаңа жылдық шырша мерекесі бұрынғыдан өзгерек. Пандемияға орай баласаны да шектеулі болды. Мерекелік шараға облыстағы 200 баланың жетеуі ғана қатысты. Облыс басшысы оларға президенттің ізгі тілегін жеткізді. Біздің мемлекет басшымыз Қасым Жомарт Кемелұлы арнайы мына жаңа жылдың алдында өзінің құттықтауын жіберіп, сіздерге жақсы оқыңдар, мынау келе жатқан жаңа жыл қуаныш, бақыт, жақсылық әкелсін деп сондай құттықтауын жіберіп отыр. Келесі жыл сіздерге жақсылық әкелсін. Жетісудан жеті оқу үздігі. Әрқайсында оқудан, спорттан, өнерден жетістігі бар. Өз орталарында топ жарған озаттар, аудандық, қалалық, республикалық байқауларда биік шыңға шыққан оқушылар. Олар өмірдегі қиындыққа қарамастан болашаққа деген үміті зор. Мақсат білім алып, ел дамуына үлес қосу. Мерекелік шара барысында оларға бағалы сыйлықтар табысталды. Бүгін жақсы әсер алдым. Өте керемет жаңа жылдық мереке болды. Президентіміз Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевқа алғысымызды айтамыз. Президентке Қасым Жомарт Тоқаевқа көп-көп рахмет. Жаңа жыл кезінде жас ұрпаққа көңіл бөліп, жаңа жыл мерекесі құттықтауға шын жүректен алғысымды білдіремін. Жаңа 2021 жылда жағымды жаңалықтар мен аспанымыз ашық болып, заманымыз тұныш болсын. Мен қуаныштымын осы шыршаға келгеніме. Жаңа жылды құттықтау шарасында ерекше қамқорлық пен жылулықты сезінгендердің бірі Рауза Хамзина. Ол көп балалы отбасынан шыққан, 5-ші сынып оқиды, мектепте белсенді, дзюдо спортымен айналысады. Жаңа жыл мерекесінде таңғажайып күтетін ол бүгін өңір басшысымен кездесіп, көз жасына ерік берді. Барларыңызды жаңа келе жатқан жаңа жылдарыңызбен құттықтаймын. Жаңа жыл тек бізге жақсылық алып келсін.
Мадина Берқызы, Жаслан Шынгенже, Жетсу телеарнасы. Президент сыйлығы 200 балаға тиесілі. Жоғарыда айттық, жетеуі амандық аталарының қолынан алды. Қалғандарынықын үйдейіне қаспошта қызметі уақытылы жеткізіп берді. Құрметпен. Балалар қуанып жатыр. Президенттен сәлемдеме алу әркімге бір бұйыра бермейді. Тегіс оқуда озат, талантты да талаптылар. Амансың ба, ұлдарым? Амансың ба, қыздарым? Қандай жарқын нұрларың? Қандай әсем шаршаларың? Жаңа жылдарыңыз құтты болсын. Інжу Нақыш апасы мен атасының қамқорлығында 3-ші сыныпта оқиды. Ол Дарын Республикалық ғылыми практикалық орталығы ұйымдастырған түрлі олимпиадалар мен зияткерлік байқаудың жеңімпазы. Сүйікті пәні әдебиет. Өскенде мұғалім болсам дейді. Зейінді қыздың ел президентіне айтар алғысы ерекше. Маған президентіміздің жіберген сыйлықтары өте қатты ұнады. Жаңа жыл армандар орындалатын жыл болсын. Еліміз тыныш болсын. Президентіміз Қасым Жомарт Тоқаевқа алғысым шексіз. Інжу Рәзияпаның 3-ші немересі. Інжудың туысқан 6 бауыр, сіңілісі бар. Апасы ерке қызының болашағынан үлкен үміт күтеді. Оның табандылығы мен қайсар мінезін мақтан етеді. Былай күндей жарқырап кеткен жерлері қызыма ұқсайды. Әндемей, сөйлемей, тыныш жүретін мінездері әкесіне тартқан. Осы қызды бір аман есен өсіріп, қатарға қоссақ. Інжуім үлкен қыз болса, жұмыс деп, біздердің баққан қаққанымызды ақтаса, арманым жоқ. Президенттің жаңа жылдық сыйлығы Әнуар Серікұлына да жеткізілді. Әнуар Іле аудандық Молдабеков атындағы номер 6-шы орта мектепті оқиды. Оқу озаты. Математика пәнінен аудандық облыстық сайыстардың жүлдегері. 6 сынып оқушысы спортпен айналысқанды жақсы көреді. Жаратылысынан елгезек ол, үйдегі бауыр қарындастарына қамқор, көпке жақсылық жасағанды ұнатады. Маған бүгінгі тосын сый қатты ұнады. Мен бұны тіптен күтпегенмін. Маған өзімнің арманда жүрген куртка келді, кроссовки ұнады, көптеген конфеттер әкелді. Президентіміз Қасым Жомарт Кемелұлына алғысым шексіз. Әнуар қазіргі уақытта әпке жездесінің қамқорлығында 1-ші сыныптан бері сабағын тек 5-пен оқып келеді. Алға қойған мақсатына жеткенше тынбайтын қасиетке ие. Актер программист болсам деген асыл арманы бар. Аталған мереке қарсаңында президент сыйлығы Ескелді ауданына да жеткізілді. 6 жетім балаға сый-сияпат жасалды. Биыл жылдың ерекшелігі біз осы балаларымызды үйдеріне акционерлік общество жаңа почта торабыменен бірігіп аралап осы сыйлықтарымызды өткізіп береміз. Аяз ата мен Ақшақар бүгінгі ПЦР тесті өткен жаңа барлық санитарлық нормаларды сақтай отырып біз балаларымызды қуантуға дайынбыз. Бала қуанышты болуға, бақытты болуға лайықты. Жалпы мұндай шара балалардың көңіл күйін көтеру мақсатында ұйымдастырылып отыр. Жылдағыдай дәстүрлі жасыл шырша мерекесі өтпесе де олардың жүректеріне жылылық ұялату. Медет Жұмабай, Абылай Құттықбай, Аманжол Жөңкешев, Жетісу телеарнасы. Жаңа жыл алдында ескерлік жастарда шаттыққа бөленді. Аудан орталығы Қарабұлақ ауылында спорттық сауықтыру кешені қолданысқа берілді. Нысанның ашылуына облыс әкімі Амандық Баталып пен Мерей Сүйініп, Нұрбақыт Теңізбаев, Мәулен Мамыров сынды олимпиада чемпиондары арнайы барып қайтты. Ел бойынша 100 спорттық сауықтыру кешендерін салу елбасының тапсырмасы. Алматы облысы асыра орындап жатыр. Бір біздің аймақта оны қолданысқа берілді. Енді алтауы құрылыстың түрлі деңгейінде. Ол олма халықаралық деңгейде алып бассейінде ашылу алдында тұр. Игілігін ел көреді. Қарабұлақта қатқан фок салынды. Ескерлілік жастар осылай деп желпініп жүр. Жөні бар, ауданда мұндай спорт кешені бұрын соңды болып көрмеген. Топтасып келіп жатыр, көріп жатыр. Қуаныштары шексіз. Я бұл өте қуанышты жағдай. Мұндай ғимарат ауданымызда бұрын соңды болмаған. Мен де, менің достарым да ауданның жастары спортпен шұғылданады. Облыстың әкіміне, аудан әкіміне айтар алғысымыз шексіз. Енді бүгінгі күннен бастап осы салынған спорт кешенінде секцияларға жазыламыз.
Ересектерде балаша қуанып жүр, суретке түсіріп, сүйіншілеп, WhatsApp-пен жан-жаққа жіберіп жатқандар бар. Мына тұрған азаматтар қарабұлақтық құрылысшылар. Ауыл ел бесігі бағдарламасымен жұмысқа тартылыпты. Үлкен іске кішкентай болса да үлес қосқандар нәмәз. Жүктер көп болды ма. Еш көрместен осы қарабақтан, осының басынан бастап осы аяғына шейін осы құрылысты аяқтадық. Құрылыс сапалы өтті. Енді өзіміздің балаларымыз, немелеріміз енді осында келеді. Қуаныштымыз осында Ескелді ауданы Қарабұлақ поселкінде осында жаңа спорт кешенінің ашылып жатқанына. Бұл Алматы облысы бойынша 10-шы спорттық сауықтыру кешені облыс әкімі арнайы келді, ашып берді. Ырымдап қасына 3 олимпиада чемпионын ерте келіпті. Жұғысты болсын дегені. Жетісу өңірінде тағы да қуанышты жағдай болып отыр. Жаңа жылдың алдында мен әр жүрген жерімде айтып жүремін, мақтанышпен айтамын. Бұл елбасының тапсырмасы. Президентіміз Қасым-Жомарт Кемелұлының тапсырмасы. Әр осындай үлкен орталықтарда мынау спорт кешендерін салу. Біз қазіргі кезде 10 салып бітіріп іске қосып отырмыз. Қазір Бақанаста уже дайын практически жылдың басында. Анау Нарынқолда, содан кейін Көксу ауданында дайын тұр. Осы жерге міне жастар келеді, спортқа жақын болады. Жаңа айтып отырмыз қой, Мәулен бауырым, Нұрбақыт, Мерей, осындай жігіттер шығады осылардың арасынан. Соған Құдай жеткізсін. Аман есен болайық, арғашан осындай қуанышта кездесе берейік. Кешен 3 блокты, аумағы 4,5 шаршы метр. Жоба құны 1 миллиард теңгеден асады. Межелі жұмысты құрылысшы ТБС серіктестігі жасады. Стадионды қоса жаңартты. Жақсы салыпсыңдар деп жатты аймақ әкімі. Көрімдігіне Hyundai көлігін берді. Балаларды жарысқа тасымалдайды. Тасыған көңілмен көпшілік лентасында кесті. Шашу шаттықты еселеді. Ғимарат күніне 500 спортшы қабылдауға сыйымды. Басты залы әмбебап. Волейбол, баскетбол, гандбол, бадминтон, шағын футбол мен теннис алаңына айналып шыға келеді. 124 көрермен орны бар. Алғашқы ойын құрметі ардагер волейболшыларға беріліпті. Амандық Баталыптың да сүйікті спорт түрі. Ойынды бастау жолы да кәнігі спортшы ретінде әкімге берілді. Спортта да қызметте де жолды азамат. Келесісі бокс залы. Әкім балаларға құр келмепті. Былғары қолғаптар таратты. Женіске жетелесін деп тіледі. Тағы бір үлкен зал күрестікі. Жыпырлаған бала көздері отша жана арпалысы бақ жатыр. Ең кішілері Нұрали мен Елнұр. Ептіліктеріне сүйсінді жұрт. Мен Жақсылық ата, Дәулет ата, Мәулен ата сияқты чемпион боламын. Вот осылардан шығады. Өте қуаныштымыз осындай зал бізге сыйлап жатқандарына, мынандай жас балаларға осындай зал керек болған кезінде өзіміз дайындалған кезде анау залымыз жоқ, мындай бір подвалдарда сондай да жаттығатынбыз. Енді мынандай қымбат кілемдер балаларға арналған арнайы жаңағы лақтыратын чучелылар, добына дейін, штангысына дейін бәрін сыйлап жатыр. Енді рахметтен басқа айтатынымыз жоқ, сол рахмет, қуаныштымыз. Енді осы жерден әлем чемпионы, олимпиада чемпионын шығарсақ деген үміттеміз. Жақсылық Үшкемпір бағаларының жолын берсін деп жатты әкім. Әрбіріне сыйлық таратып, өзі де қуанып жүр. Бұқаралық спортты дамыту облыста 31,5%-ға жетті. 3700 спорт нысаны, 41 спорт мектебі бар. 600 мың адам айналысады. Сала бюджеті биыл 500 миллиард теңгеге жетті. Чемпиондар да мәз. Мұндай қолдау бар жерде қарымды қайтарым болуы заңды. Спорт залдары бәрі балаларға арналып салынған, өте жақсы, керемет. Бәрі стандартты. Мен ойлайым, бұрын бұндай жағдайлар болмаған, біздің кезімізде осындай тапшылық болған залдарда. Соның кезінде де қаншама олимпиада чемпиондары, әлем чемпиондары шықты. Енді ойлайым, болашақта бізден де көп, бізден де асатын олимпиада чемпиондары көп болады деп.
Куанта кетелік, аймақта мұндай кешеннің тағы алтауы ашылады. Жүзу бассейні және бар. Спорт құмар Бұқараның игілігі. Баталыпты салауатты өмір салтымен баршасына үлгі көрсетіп жүр. Пандемия бітісімен дәл осы нысанда ардагерлермен волейбол ойнауға уәде беріп кетті. Кәнігі ойыншы ретінде секіріп жүгіруге едені өте қолайлы деп баға берді. Төсеніші талапқа сай көрінеді. Гүлжанат Бақылжанова, Жаслан Шымкенже, Қайрат Қазтұрғанов, Жетісу телеарнасы. Өзгеде тақырыптар, аптада Талдықорғанға оңтүстік Кореяның бас консулы Ким Хен Су келді. Дипломатиялық қатынастардағы сыпайылық санатындағы сапары. Алматы облысының әкімімен кездесіп, екі жақты өзара ынтымақтастық мүмкіндіктерін саралады. Аймақтың инвестициялық тартымдылығын таразылады. Амандық Баталып тосылмат. Өңір экономикасы үшін тиімді төрт түрлі бағытта әріптестік орнатуға ұсыныс жасады. Бұл бизнес, медицина, IT-технология, туризм салалары. Мәселен, электроника саласында бірлескен кәсіпорын ашуға болады. Екі ел арасында туристік бағыттар ашуға қолайлы жағдайлар бар. Бұл істі Үштөбесінде тарихи жерден де бастауға болады. Ең бастысы отандастарымызға оңтүстік Кореяның озық медицинасы қалаулы, деді әкім. Оңтүстік Корея медицинасы дамыған мемлекет. Қауіпті ауруларды да емдеуде тәжірибелеріңіз мол, технологияларыңыз озық. Бірлесіп емхан ашса, халыққа тиімді жоба болар еді. Анта ақылас, танытсаңыздар, ғимарат салуға орын бөлуге дайынбыз. Талдықорғанды алыс көрсеңіздер, Алматы төңірегінен жер қарастырайық. Алматы облысы экономикалық әлеуеті зор. Біз сіздермен тығыз қарым қатынаста болған едік. Пандемияға байланысты байланыс үзілді. Әлемдегі індет жойылып, қарым қатынасымыз қайта реттеледі деген үміттемін. Кездесуде туындаған ұсыныстарды жан жақты қарастырамыз. Қадірлік ауыс түйіс, кербұлақтықтар жаңа жылды жаңа әкіммен қарсы алатын болды. Махаббат Бигелдиев таяуда басқа қызметке ауысқаны мәлім. Осыған орай Амандық Баталыптың ұйғарымымен бұл лауазымға Ғалиасқар Сарыбаевтың кандидатурасы ұсынылды. Қазақстан Республикасы президенті әкімшілігі мақұлдады, жергілікті мәслихат депутаттары бір ауыздан қолдады. Алматы облысының әкімі өкімге қол қойды. Ғалиасқар Төлендіұлы 1963 жылы туған. Киров атындағы Қазақ мемлекеттік университеті инженер-механик, Қазақ еңбек және әлеуметтік қатынастар академиясын заңгер мамандығы бойынша тәмамдаған. Еңбек жолын Кербұлақ аудандық комсомол комитетінің бөлім меңгерушісі болып бастаған. Әр жылдары Талдықорған қаласы әкімінің орынбасары, Нұр Отан партиясы Алматы облыстық филиалы төрағасының бірінші орынбасары, Алматы облысы ішкі саясат басқармасының басшысы қызметтерінде болды. Қай істе де іскер, бастамашыл, ұйымдастырушылық қабілет қарымы жоғарылығын танытты. Амандық Абасұлы мол тәжірибе ескере, туған жерін түлетуді сеніп тапсырғандығын айтты. Өніп өскен жерде басшылық қызмет ету қаншалықты абыройлы болса, жауапкершілігі де соншалықты жоғары екендігін ескертті. Жаңа әкімге ауыл шаруашылығы дамуын жаңа сатыға көтеріп, ауданның инвестициялық ахуалын арттыруды тапсырды. Сарыөзекке газ келді, сол газды ауылдың араларында елге, халыққа соның бәрін жеткізу керек. Соның аянбай күні-түні жұмыс істеу керек. Я знаю проблемы все. Канализация надо до конца довести. Сумма сервисных порталов счастлива, но по канализации еще проблема есть. И в сельском хозяйстве, и промышленности, и басхажах-то. В основном, бәрін изучи, а мен өз жағымнан вот, арғашан көмектесіп тұрам. Устаз жақсының ұстанымы жақсы дейді. Осы сенкендеріңізді ақтайын деп ойлаймын. Өзімнің білімімді, өзімнің жиған терген тәжірибемді күш-жігерімді осы Кербұлақ ауданының өсіп өркендеуіне, Алматы облысының экономикалық әлеуметтік жағдайларын ұлғайтуға бар күшімді салым деп сіздерге сенім білдіргім келеді. Ақсудан Ақжолтай хабар. Жергілікті кәсіпкер Берік Алдабергенов Шығыс Қазақстаннан 23 марал жеткізіпті. Қапалтауына жерсіндірмек, өсіріп өндірмек, медицина туризмін жолға қоймақ. Шаруашылығы да шаруасынан хабар бергендей, аршалы тур деп аталады. Суықсайдағы Ақтөбе ауылында орналасқан. Кеше бақ өкілдеріне арнап алғашқы пресс-турын ұйымдастырды. Журналистер, тілші де тілекші қауым, аяқтары жаққай. Берік Алдабергенов марал өсіруді ұзақ уақыт көксеген. Мақсатына жету жолында Катонқарағайға барып, 10 күн марал шаруашылығының қыр-сырымен танысады. Пантагринді әзірлеуді үйренеді.
жануардың мүйіздерінің емді қасиеттері туралы бұрын естіпті, енді дәрумен өндірмек. Сол себепті Шығыс Қазақстан облысынан 23 түз жануарын сатып алған. Осы әкелген маралдарды барлығы өз қаражатымен келген. Болашақта жаңағы ауданнан немесе облыс көлемінде бір үміттенемін, көмектеседі ары қарай дамытуға деп. Енді өздеріңіз білесіздер, қандай да бір істі дамыту үшін үлкен қаржы керек екен. Қазіргі таңда 19 аналығы келді, 4 аталығы келді. Келесі жылғы жоспарым жаз айында бір 20-30 марал тағы да әкеп қосып, енді осынша тірлікті бастап жатқаннан кейін үлкен деңгейде жүргізсек па деген ниетіміз бар. Мамандардың айтуынша, марал мүйізінен алынған қан көптеген ауруларға ем, ағзаны қалпына келтіруге ықпал етеді. Бағалы жануардың қанында темір, магний, натрий, фосфор және кальций сияқты 25 микроэлемент бар. Кәсібін енді бастаған Берік Алдабергенов алдағы уақытта ем қабылдайтын демалыс орнын салуды көздеп отыр. Туристердің ағылып келетініне де еш күмәнданбайды. Біз енді таңертең кешке екі уақыт шөбін береміз, екі уақыт жем береміз, түсте бір уақыт суын береміз. Пока загон кішірек, енді үлкейту керек загонды. Осындай загонды ұстап отырмыз маралдарды. Бостандыққа шығарса қашып кетеді, тауға жабай маралмен қосылып кетеді. Бізде тауда жабай маралдар бар ғой, соны қосылып жабай болып кетіп қалады. Мынандай сеткіде тұрғанның өзінде де жабай ғой, жоламайды қасына адамнан. Кішкене ерекше күтім қажет етеді күнделікті. Сол кормы дұрыс болу керек, шөбі жемі дұрыс болу керек қой. Тарихта болмаған Ақсу ауданында марал шаруашылығы ашылып жатыр. Негізі бұл жоба жалпы 40 миллион теңгеден астам құрайды. Қазіргі таңда 25 миллион теңге өз қаражатынан бұған жұмсап жатыр. 2019 жылы бұл іс бастаған кезде ауданнан бұл кісілер көмек сұрады. 1400 гектар жайылым жер берілді. Болашақта енді бұл өте үлкен бір жоба болатынына сенеміз. Дәл қазір Алтайдан келген кер маралдар мына қоршаудың ішінде Жетісу жеріне жерсініп жатыр. Болашақта осы алқаптан 10 гектар жер қоршалып, еркіндікке жіберілмек. Себебі бұл жақтың шөбі де құнарлы. Медет Жұмабай, Нұржан Мұқанов, Жетісу телеарнасы. Алматы көпсалалық клиникалық ауруханасында да жақсы жаңалық бар. Жаңа туған нәрестелерге арналған патологиялық бөлім ашылды. Шала туған шақалақтарды ширатып, қатарына қосар маңызды орын. Қажеттілік болғалы қашан. Оңтүстік Астана маңында бала туу деңгейі жоғары. Дәл осы медициналық мекемеде жылына 2000-ға жуық бала дүниеге келеді. Әрбір 100 сәбидің 5-еуінің денсаулығында кінәрат кездесетін көрінеді. Мамандар мүмкіндіктері артқанына қуанышты. Бұл ауруханада осыған дейін патология бөлімі болмаған. Ауыр жағдайда босанған аналар мен шала туған нәрестелерді қаладағы балалар ауруханасына немесе арнайы ғылыми орталықтарға жөнелтуге мәжбүр еді. Бұдан былай бұл өзекті мәселенің түйіні осы жердің өзінде шешілетін болды. Им нужно оказывать помощь сразу же с первых минут, потому что патологиямен туған балаларға алғашқы минуттан бастап медициналық көмек қажет. 6 тәулікке дейін қауіпті кезең саналады. Ал бұл патологиялық орталықта шала туған шақалақтарға білікті мамандар мен заманауи құрылғылар арқылы бірден көмек көрсетіледі. Жаңашылған патология бөлімінде медициналық көмекке жүгінгендердің бірі егіз ұлдың анасы Назым Сердалиева. Сарыөзек ауылының тұрғыны, үшінші жүктілігі Данияр мен Мадияр 7 айлығында өмірге келді. Ал қазір шала туған шақалақтардың жағдайы көңіл қуантады. Біз 7 айлық болып туылдық. Баланың салмағы 1,670, 1,675. Ростары 44-45. Біз 29 күні экстренне келдік. Осы дәрігерлердің арқасында баламды құшағыма алдым. Көп алғысымды білдіремін. Бәрі жақсы, стабильный жағдайымыз. Құдай қаласа аман есен шығамыз. Облысқа қарасты Алматы көпсалалы клиникалық ауруханасына оңтүстік өңірдегі 1 миллион 300 мыңнан аса тұрғын жүгінеді. Осыдан ақ аурухана арқасындағы жүктің салмақ екенін аңғару қиын емес. Мұнда тәулігіне орташа 5-6 сәби өмір есігін ашады.
Ал патология бөлімінің ашылуы ең әуелі бала өмірін сақтап қалу үшін мол мүмкіндік болды дейді. Мұнда бастысы біз сапалы медициналық көмек көрсете аламыз. Мұнда ультрадыбыстық зерттеу аппараттары, жасанды тыныс алу құрылғылары және басқа да құрал жабдықтар жетерлік. Ана мен бала денсаулығын үнемі өз бақылауында ұстап отыратын облыс әкімі Амандық Баталовқа алғысымыз шексіз. Биыл аурухана жаңа медициналық құрылғылармен толыға түсті. Мұнда ана мен баланың денсаулығы, сәбилердің ақаусыз өсіп жетілуі басты назарда. Аталмыш бөлім 10 орынға шақталған. Қазір 10 нәресте ақылаттылардың бақылауында сирап жатыр. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жомартұлы, Жетісу арнасы. Ақ халаттылар ескертеді. Ауырып еміздегенше ауырмаудың қамын ойлаған жөн. Коронавирус әлі тыншымай тұр. Апта ішінде Алматы облысы аумағында қауіпті індетті бір тәулікте 49 адамның жұқтыру жағдайы тіркелді. Жалпы республика бойынша да жағдай мәз емес. Тиісті органдар 25 желтоқсаннан бастап ел аумағында шектеу шараларын күшейтуге мәжбүр. Күшейтілген талаптар 5-ші қаңтарға дейін. Жаңа қаулыда жаңа жылдық ертеңгілік мерекелік корпоратив өткізуге тыйым салынған. Топтасып жиналуды, ойын сауық құруды әзірге доғара тұрған абзал. Кафе, ресторандар, қоғамдық тамақтану орындарының қызметі де кешкі сағат 9-ға дейін қысқартылды. Ал сауда үйлері, базар, дүкендер жұмыс істей береді, тек толығу 50%-дан артық болмауы шарт. Арақашықтық, бетперде талабы қатаң. Сақталуын мониторинг тобы тікелей қадағалайды. Көріп отырғандай, Қазан, Қараша, Желтоқсан айларында аурудың қарқыны өсуде. Соңғы тәулікте 61 жағдай анықталды. Елімізде аурудың максималды өсуі 2021 жылдың қаңтар-ақпан айларында болжануда. Облыста қазір эпидахуал күрделі. Қарашайында 591 адам індет жұқтырса, желтоқсандағы көрсеткіш 970-ден асқан. Соңғы аптадағы өсім 0,10%. Инфекцияның ең көп жағдайы Ұйғыр, Панфилов, Талғар ауданы мен Талдықорғанда тіркелген. Тұрғындардың бейғамдығы мен дәрігерлер көмегіне кеш жүгінуі өлімге де әкеп жатыр. Өкініштісі бүгінге дейін 78 тұрғын тәж-тажалынан қайтыс болды. Ахуалды жақсарту мақсатында аймақтарда мобильді бригадалар құрылған. Бүгінге 391-і жұмыс істейді. Олар науқастарға үйдеге барып, амбулаториялық көмек көрсетеді. Инфекцияның ең көп жағдайы Талдықорған, Текелі қалаларында, Панфилов, Енбекші Қазақ, Көксу, Талғар аудандарында тіркелді. Бүгін Панфилов ауданы қызыл аймақта тұр, Талдықорған, Текелі қалалары, Көксу, Ұйғыр аудандары сары аймақта. Оқу жылының 3-90-нан бастап бітіруші сыныптар аралас оқу форматына көшет. Ол дегеніміз пәндердің 70% дәстүрлі, 30% қашықтан жүргізіледі. Бұдан бөлек сабақтан тыс уақыттарда 5 адамнан аспайтын топтарда жеке консультация ұйымдастырылады. Колледж жоғары оқу орнының бірінші курс студенттері де осы бағытқа көшпек. Облыста қазір жаңа жүйеге дайындық жүргізіліп жатыр. Барысын өңірдің бас мұғалімі баяндады. Жүргізіліп жатыр. 11-ші сынып оқушылары 17703 бала, 9-ші сынып оқушылары 30776. Пәндердің 70% дәстүрлі түрде оқытуға жоспарланған, атап айтқанда, бұл негізінен математика, физика, биология, география, тарих, қазақ, орыс, шет тілдері, 30% қашықтықтан информатика, өзін-өзі тану, көркем, еңбек сияқты басқа да сабақтар. Дәрі-дәрмек тапшылығын тудырмау үшін облыста тұрақтандыру қорынан 1,3 миллиард теңге бөлінді. Нәтижесінде бүгінгі күні аудан қалалардағы дәріханаларға қажетті 30 түрлі препараттар қамтылып отыр. Жалпы облыста 3 айға жетерлік жеке қорғаныс құралдары қоры бар. 6,2 миллион бетперде, 2,5 миллион жұп резенке қолғап, 74,6 мың қорғаныс костюмдері сақтаулы. Қоймалар тегіс әкімдік өкілдері назарында. Қамжат Мұхамеджан, Абзал Нүсіп, Жетісу арнасы, Талдықорған.
Жемқорлық індет, күресу міндет. Облыста сыбайлас жемқорлыққа қарсы күреске үн қосып жүрген жетісулық бақ өкілдері мен қоғам белсенділері марапатталды. Бармақ басты, көз қысты, жең ұшынан жалғасусын әрекеттердің алдын алуға бағытталған шараларда белсенділік танытқан 30-ға жуық азаматқа құрмет көрсетілді. Департамент басшысы Ернар Махажанов жылдық жұмысын қорытындылады. Жауапты ұйыммен тілекпен білек тоғыстыра еңбек еткендерге алғысын білдірді. Қазақстан Республикасы сыбайлас жемқорлыққа қарсы агенттігінің төрағасы Әлік Шпекбаевтың атынан арнайы грамоталар мен алғыс хаттар табыс етілді. Еңбегі еленгендердің бір тобы Жетісу телеарнасының тілшілері. Департамент үлкен рахмет айтқым келеді. Енді 5 жылға жуықтап қалды. Бірлесіп тығыз жұмыс істеп келе жатырмыз. Үлкен рахмет осындай азғантай болсын еңбегімізді бағалап, ескеріп, марапат ұсынып жатқан. Айта кету керек, қоғамдағы жең ұшына жалғасқан мына бармақ басты, көз қысты әрекетті тыю, оның оған тосқауыл боюда журналистердің, бақ өкілдерінің алатын орны ерекше. Сондықтан осы мақсатта біз алдағы уақытта бірлесіп жұмыс жасаймыз, бірлесіп осындай жоғары көрсеткіштерге қол жеткіземіз деген сенімім мол. Департаментке көп рахмет. Шебердің қолы көпке ортақ. Алматыдағы апорт сауда кешенінде жетісулық Жеңіс Ысқабайдың 10 күндік шығармашылық көрмесі өтіп жатыр. Жеңісті кім демессіздер? 8 қырлы бір сырлы жігіт ағасын білмейтіндер кемдегем. 2005 жылдан отандық бақ саласында еліміздің, оның ішінде Алматы облысының әлеуметтік экономикалық қоғамдық саяси тыныс-тірлігін қалтқысыз таспаға түсіріп қомақты фотоқорын жинақтады. Жеңіс Ысқабайдың еңбектерінде елбасымыз Нұрсұлтан Назарбаев бастаған ұлтымыздың айтулы перзенттерінің жарқын бейнелері жинақталған. Патриот жігіт сондай-ақ туған ел мен жер тақырыптарында да көп ізденіс жасаған. Бұл туындылар мемлекеттік және жеке мерзімді басылымдар бетінде тұрақты жарияланып, көпшілік көзайымына айналып үлгерді. Фототілші шығармашылығының әр кезеңінен өзіне, бастысы көрермен халыққа есеп беріп отыруды дәстүрге айналдырған. Осы 15 жыл ішінде ол елімнің мақтанышы Алматы, елім деп соққан жүрегім, отаныма ұлы болу қымбат және намыс атты шығармашылық көрмелер өткізді. Қазақ әлмей сақтан жылқы мінез текті қалық, киелі түлікке деген құрметі мен атқұмарлығы да сол бір тылсым жақындықтан болса керек. Жетісудың 8 қырлы перзенті Жеңіс Ысқабайдың мына фотолар сессиясы жылқы туралы. Қарны тойған қамсыз құлын мен төліне мейірлене мекіренген боз бие, ар жағында түзде жүріп оларға қорған болар үйір басы. Суретшіге ең керегі қырағылық, жалт еткен қайталанбас қысқа ғана бір сәттен қапы қалмауы ләзім. Ең бір тәтті, ең құнды жерлері бар. Сол әр затты уақытында түсіріп алу. Және бұл суретте көрдіңіз ба? Бұл жалпы көркем өнерде мынау үйлесім деген бар. Кішкентай бір гүл өсіп тұрса да, соны үйлесімділікті пайдалана отырып, сенің көзқарасың арқылы халыққа жетімді және халыққа түсінікті етіп жеткізу біздің нақты мақсатымыз. Жеңіс Ысқабай кәнігі фотограф, оның лентасына жиі ілігетіні жануарлар әлемі, табиғат келбеті, болмыс бітімі сан алуан адамдар портреті, және бір салмақты тақырыбы спорт. Жинап айтқанда қайнаған тіршілік пен нәзік сұлулық оның туындыларынан үнемі үйлесім тауып отырады. Талғамы биік таспагердің бір туар туындыларын бағалап, қызығушылық танытатындар да аз емес. Есесіне еліне талай-талай көрмелер ұсынған. Өзіме жеке 3-4 фото көрмем өтті жеке. Мысалы Алматыда өтті, Талдықорғанда өтті. Және Нью-Йорк қаласында да біздің менің суреттерім жарияланды. Үлкен фото көрмеде, кәдімгі мемлекеттік дәрежеде. Сондықтан біз барды көрсетуге тырысуымыз керек. Атасы жылқышы болған дизайнер жылдан аса уақыттан бері қайын ағашынан мынадай құлын жасады. Көздегені бабалары ат жалында өскен батыр елдің бүгінгі ұрпағына ұлттық тәрбие сіңірмек. Апорттағы көрмеге қойылған жорға тайларына кезекпен мініп түсіп, қызығушылық танытып жатқан жеткіншектер аз емес. Қалалы жерде тұрғаннан кейін атқа мінудің мүмкіндігі жоқ. Жақсы нәрсе екен. Атқа мініп, балдардың денесі қимылдап, көңілдері көтеріліп. Құдай қаласын мүмкіндік болса әрине, алып қоямыз біреуін. Біреу болмаса да бірнешеуін алып қоярмыз мүмкіндікке қарай. Жеңіс ағамыздың қолынан шыққан бұл ағашаттар балаға да ересек адамдарға да қолайлы. Ал мына жеткіншектер өздеріңіз көріп отырғандай жорға тайға мініп тынымсыз шапса, ал мына біз сияқты ересек адамдар мына жорға дөнінге мініп
Былай арбер толғануға болады. Мұнда жамбас, сегіз көз, бел омыртқаларын жақсылап жаттықтыруға өте пайдалы. Мына куа-куа деп аталатын доғал ойыншық балаларға икем қалыптастыру, аяқ жамбас бұлшықеттерін жаттықтыру, шалқалап жатып бел жазуға тағы сол сияқты сан алуан жаттығулар жасап, әрі ойнауға қолайлы. Бүгінде планшет пен телефонға телмірген жас буынның беталысы өнер иесін алаңдатады. Шығыс көршіден келетін арзан қолды ойыншықтарда бүлдіршіндер саулығына залал келтіретіні анық. Ал таза қайың ағашынан жасалған жорға тайлары әрі сапалы ойыншық, әрі жаттығу және тәрбие құралы. Баланы мынау гаджеттерден бір 5 минутқа алаңдату, өйткені күніге бойына берілген ол күшті дұрыс жұмсау керек, қан айналымы болу керек. Сонда бала, былай айтқанда, алғыр болады. Ол кітабын оқыса да, не болса да, өйткені ұйқыға батып кете бермейді, мүлгіп отырмайды. Жай ғана кішкене жаттыққан адам кітабын да оқиды, сабағына да, былай айтқанда, шымыр өскен бала нені болса да алып кетеді. Және денесін жіптікте етіп, яғни әр адам мендей бола алады. Менде көрдіңіз бір май жоқ. Күнде жорғатайға мінем. Арман бар ма? Иә, мына жорғатайға шынымен мініп осылай шауып қарасаңыздар, мынаны мініп үстінде отырған адам сезінеді. Шынымен де бүкіл денеңіз қозғалысқа кеп, өзіңізді бір ат үстінде отырғандай шынменде сезінеді екенсіз. Көрмедегі үлкен ағаш аттың құны 100 мың, жорғатайдың құны 27 мың теңге. Ал қыз жасауы үшін дайындалған оюлы ағаш сандықтың да көркі көз тартады. Сұраныс күн санап артып келеді дейді бармағы қайқы жігіт ағасы. Жеңіс Сықабай Қазақстан журналистер фотографтар одағының мүшесі. Бүгінде фотосуреттер мен ұлттық нақыштағы қолөнер бұйымдарын қолдан келгенше әлеуметтік желі арқылы насихаттап келеді. Бүгін міндетті түрде сен бір жаққа бар көрме қою керек емес. Бүгін тек мынау интернет арқылы әлеуметтік желіге жарияласаң, оны бүкіл әлем көріп отырады және бағасын беріп, сол арқылы сұрап отырады. Мынау қай жер, Қазақстанның қай жері деп таңырқап отырады. Қымбатты уақытының әр минутын өз кәсібіне арнаған жангешті шебердің алда ұлттық бағыттағы ойыншықтар шығаратын зауыт ашсам деген жоспары бар. Жалғыздың үні шықпас, тек айналадан қаржылай қолдау тапса, ойдағысы орындаларына сенімді. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жомартұлы, Жетісу арнасы. Сөз соңында талдықорғандықтарды қуанта кетелік. Қалада қоғамдық мұз айдыны пайдалануға берілді. Аумағы 600 шаршы метр. Сырғанақ алаңы қалалық су бассейнінде. Қысқа ауада коньки теуіп, тынығамын, шынығамын дегендерге шектеу жоқ. Тегін. Мұз сапасы да жақсы, әрі қауіпсіз. Таяу күндері қала басшылығы мұз айдыны жағалауынан ыстық шай, кофе, тіске басар жедел тағамдар шетін орындарды ашпақшы. Егер конькилеріңіз бар болған жағдайда, конькилеріңізді алып кеп, тегін осы жерде ойын сауық өткізуге болады. Егер коньки жоқ біздің ұл-қыздарымыз, қаланың азамат мен азаматшалары болып жатқан жағдайда, біз мынерге предпринимательді шақырдық. Ол конькилер бар, сол конькилерді бір сағаты 100 теңге. Егер бір сағатта енді 100 теңге төлеп, осы жерде ойын сауық өткізуге болады. Биылдыққа осы жаңа жыл құтты болсын. Әрбір отбасына амандық, бақ береке тілейміз. Арман тілектеріңіз орындалсын, үміттеріңіз ақталсын. 2021 жылы жақсы жаңалықтармен қауышуға жазсын.